Түс қайдағы тыныштық, аспан ашық, біз тауға шықтық. Жанымда менің ең жақын адамым, әлем қанша кең болса да, мен үшін бақыт дәл қасымда келе жатыр. Ол кішкентай қадамдарымен өз жолын салып келеді, ал мен тек қарап келем, сүйсініп, сүйіп. Кішкентай жүрек үлкен әлемге қадам басуда. Ол менімен бірге емес, мен онымен бірге жүріп келемін. Бәрі де уақытша дейді, балалық шақта өтеді дейді. Бірақ осы бір сәт, осы бір тауға шыққан күн жүрегімде мәңгі қалады. Оның күлкісі, желмен ойнаған шашы, мені жетелеген қолы, мәңгілік боп сақталар есімде. Қиын жол баламен бірге жүргенде жеңілдей түседі. Әр қадам бір естелік, әр дем шексіз алғыс. Табиғат бізге үндемей-ақ көп нәрсені үйретеді. Жол кейде тегіс, кейде кедір-бұдыр, бірақ бәрі де алға жылжу. Ол да үйреніп келеді. Тепе-теңдік сақтауды, төбеге жеткенде тоқтап, төменге көз салуды. Мен оған қарап өмірді қайта үйреніп келем. Айнала тыныш, жанымызда тек жел мен шөптің сыбдыры. Қала шуынан алыстап, өз үндерімізді қайта естіп келеміз. Ол менің шабыт көзім, кішкентай денесінде үлкен рух бар екенін сеземін. Ең маңызды саяхат бірге жүрген әр сәтіміз. Қымбат ештеңе керек емес. Біз бармыз, табиғат бар, бақыт та осында. Тағы бір күн, тағы бір биіктік, қызыммен бірге өмір жолының ең керемет сәттері басталып келеді. Бұл жай ғана тау емес, бұл біздің арада туған үнсіз диалог, сөзсіз махаббат. Ол әлі кішкентай, бірақ біз білеміз. Осындай күндер оның жанында із қалдырады. Сондықтан біз оны жүректен шыққан жылулықпен өсіріп келеміз. Себебі ата-ана болу дәл осындай сәттерде тереңдейді. Осы сәтте уақыт тоқтағандай. Жаныма ештеңе керек емес. Киім сәні де, қаладағы күйбең тіршілік те бәрі артта қалған. Ал алда тек таулар мен біз. Адам кейде биікке шығу үшін ғана емес, өзі туралы ұмытып, қайта еске алу үшін де тауға шығады. Біз ата-анамыз, бірақ кейде осы кішкентай қызымыздан өмірдің нағыз мағынасын үйреніп келеміз. Жол бойы табылған гүлдер, таудағы самал, өзіміз салған іздер, бәрі жүрегімізде мәңгі қалады.